Hayırlı kez, hürmetli okuşular, baldarın kalay. Bugün ne? Sandık sipattamaları testi kışıgırım razvarsa kulik. Ya, birge. Sosun, arğa jalastıratın bulamız. Şimdi karanızda sandık sipattama ne deyken söz, bizde 2 bağan tur. Ya, mınajede, birinci A bağan, sosun mınajede B bağanı tur. Şimdi biz A bağan, jene B bağan isimiz, salıstıramız. Eğer de ülken bolsa A, o kese bizim cevabımız ne oladı? A oladı, ya? Eğer de bizde B ülken bolsa, ne boladı? Cevabımız B boladı. Eğer de 2 öteng bolsa, o kese ne boladı? Cevabımız S boladı. Eğer de olar salıstıra almaydı jağday bolsa, ya? Kede misal, salıstıra almaydı jağday deyken ne? Kede A ülken, kede B ülken, nemese kede teng bolsa, nemese basqala jağdayda salıstırmadan jağday bolsa, o kese cevabımız ne boladı? D boladı. Okey, jassı. Кет қараңыздар. Енді не деп фигураның периметрін салыстыр дейді. Мына фигура тұр екен. Мына жерде m болады, мына жерде m болады, иә. Бұның несі? Барлығын қосу сол кезде 2m + n ғой. Бұның баған a бағандағы периметр не болды? M-ге n-ді қосып 2 көбейту. А енді қараңыздар, бұл жерде қалай жасаймыз? Мына тұрған сызықты мен жоғары күшіне көтерсем, мынандай болады, иә. Мына жерге дейін келеді. Мына былай көтерсем, мына жерге дейін келеді. Мына тұрған сызықшаны былай қарай жіберсем, мына жерге дейін келеді, и мына жіберсем, сонда менде мынандай тік төртбұрыш пайда болады, иә? Мына жағы m, мына жағы n. Сонда получается менде b баған мен a баған екеуі бір-біріне екен, тең екен, иә? Екеуінің периметрі бір-бірдей. Ал кетті келесі x орнына 2-ні қой дейді, минус 2-ні. Еркін орнына 4-ті қой. Минус 2-ні қойсақ, минус 4. Минус 16. Сол кезде жауап минус 20 болады, иә? Минус y-ді қойсақ, қараңыз, шатаспаңыздар. Бірінші мына жерде x бергенде санмен, а мына жерде бірінші y тұр. Сол үшін y x-ге мән береміз, иә? y-ді 8, x-ге минус қойсақ, мына минуспен плюс болады да, тағы 8. Не болды? 16 болды міне. Жауап не екен? A екен, иә? Түсіндіре алдым ба, балалар? Сол үшін істемейміз. X-ті, Y-ті мән береміз. Бірінші X-ті берген, мына жерде бірінші X-ті берген, ал мына жақта уже X-ті екінші, Y-ті бірінші беріп қойыпты. Сол үшін кішігірім мән береміз. Ең сандық сипаттамаларындағы бізге ең керегі сол мұқияттық, иә? Мұқият болу. Ал енді A-ның орнына дейді 4-тің өзі және 4-тен жоғары сандар дейді. 4-тің өзі кіреді және 4-тен жоғары сандар A-ның орнында. 4-тің өзін берсем 13. Ya, odan жоғары болса, дағы жоғалып кете береді ғой. Значит, всегда бізден екен A үлкен екен, ya. Егер ең кішкентайы 4, A-ның ең кішкентай мәні 4, 4-ті қойғанның өзінде 13. Одан арғай тағы үлкейіп кете берсе, логично бізде всегда үлкен болады, ya. 2,5 минут дегеніміз, ол былай ғой, значит, 2 минут 30 секунд. Мынаны сіздер ойлап қалмаңыздар. 2 минут 50 секунд деп. Көбінесе балалар 2,5 минут дегенді 2,5. Жарым минут деген жарты минут қой, жарты минут деген не? 30 секунд қой. Ол көбінесе 2,5 десе бізде 2 минут 50 секунд деп ойлап қалды кейбір балалар. Екеуін тең деп. 2,5 дегеніміз 2 минут 30 секунд. 2 минут 50 секунд. Бұл жерде екен B үлкен екен, иә балалар. Сол үшін мұқият қараймыз. Біз 2 бағанға да бірдей қарауымыз керек. Және де мұқият қарауымыз керек. 2,5 деген ол 50 секунд емес екен. Жақсы, кеттік ары қарай. 5-ші сұрақ. A жиыны, мынау бізде жиын. Мынау 9, 3, 11, 7 деген бұл не? Жиын. Жиын элементтері мынау. A деген жиын, мынау жиынның элементтері. Және B жиыны оның элементтері. Қиылысу, қиылысу дегеніміз екеуінде де бар сандар, иә? Екеуінде бізде не бар? 11 бар. Қиылысу екеуінде де болу керек. Тағы не бар? 3 бар екеуінде де, екеуінде де 9 бар. Тағы болды, иә? Ең кіші құрама сан дейді. Ең кіші құрама сан бізде ол 1 құрама емес, 2 құрама емес, 3 құрама емес, ол 4 құрама. Бұл 4. Мына жерде 4. Мына жерде қиылысу элементтер саны 11, 3, 9. Бұл жерде 3. Не үлкен? B үлкен.
Sünkti oldu ya balalar. 2-7'de bar elementler sanı olar 3'e, 11, 3 ve 9. Bu da 3 san bar. Bu da en kuramasan ol bize 4. Sünkti ya. Arğaray. 6-ші және 7-ші тапсырмаларды шеше үшін төмендегі диаграмманы пайдалан. Міне, бізде диаграмма. Диаграмма деген осы нәрсе. Диаграммада бір аптада сабаққа келуші саны туралы ақпарат көрсетілген. Тігінен келушілер, мына келушілер саны, мына жан апта күндері. Міне. Енді сұрақ. Сейсенбі және сенбі. Сейсенбі және сенбі мына 2 күн. Сабаққа келушілер саны мына жерде 400. Көрсең мына сызықша қарайсаң, сейсенбіге келдік. Сықша міне, сықша мұлай, ол 400. Мұна жүн ешкен 400. Сенбі бізде 700. Жалпы 1100, е? 1100. Дүйсенбі және жексенбі. Дүйсенбі деген міне. Жексенбі деген міне. 300. Мұна жерде 800. 300-ге 800, 1100, е? Екеуіне екен, тең екен. Ең көп, 7-ші сұрақ. Ең көп және... Аз келушілерді саны, ең көп келушілер бізде 800, ең аз дегеніміз бізде 300, айырмасы 500, е? Айырма дегеніміз разность, е? Сәрсенбі күні, сәрсенбі 3-ші күн ғой міне, сәрсенбі күні сайбақ келушілер саны ол бізде ортасына тұр, 500 мен 600 ортасына 550. 550. 500-ден көп қой, главный, 500-ден көп. Б. Амалды орында дейді. Амалды орында деген кезде бас сұрып көбейту шалу керек емес, жарай ма балалар? Кішкене ойланып екі күнде қараймыз. Амал соңғы вариантымыз көбейту, иә. 14 15 астына 7 көбейту 1 5. 1 5 мына жерге қысқартамыз 3 7. Солай ғой. 10 мына жерге 7 көбейтеміз 7 мына жерге 5. Қысқарды, қысқарды 2. Мына жерде 7-ден 3, мына жерде 2 бүтін. Не екен? Ба үлкен екен. Так. Кеттік ары қарай. Түсінікті болды, иә? Келесі. Келесі. Егер мынандай болса x сигмент дейді. Екі жаққа береміз 45 9, иә? Мына жерде иттің мәні, бұл жерде қараңыздар, 37 қандай санды алсаңыз 13, бізде 24. Мына жерде 24 болу үшін x орнына 8-ді береміз. Сонда а үлкен болады. Мына жерде қараңыздар, кеше балаларымыз неше мынаны көбейтіп, мынаны көбейтіп, сосын қосып, көбейтіп, көбейтіп, қосып, азайтып отырдыңдар. Жоқ, олай жасамаймыз балалар, мұқият қараңыздар. 25 көбейтеміз 17 плюс 8 көбейтіп 25, иә? Мына екеуіне 25 жабамыз. Жауап тұрамыз. Мына екеуін қосамыз, сол кезде 25 көбейту 25. Мына 25 мына жауап тұрған 25-іміз, мына бірінші 25, мына екеуін қосқан кездегі 25-іміз, иә? Келесі қараңыздар мынаны. 25 көбейту 34 минус 25 көбейту 9. Мына 25 жауап тұрамыз. 34 мына минус тұр ғой. Сол 34-тен 9 азайтамыз. 25 болады. Ол кезде 25 көбейту 25. Мына 25 көбейту 25, 25 көбейту 25 екі бір-біріне қандай екен? Тең екен. Мінекі балалар, есепті түсіндікті деп ойлаймын. Дұрыстап жақсы мән беріп қараңыздар. Ешқандай қиын есептер жоқ бұл жерде, иә. Бұйыртса емтиханда тек сәттілік, жақсы дайындалып, ниеттеніп мақсат қойып, неш лицей, дарын, РФМШ мектептерінің түсулеріне әрине біз тілектеспіз. Бай-бай.